Жалағаш жұртыда ел егемендігінің символына айналған мемлекеттік рәміздер күнін атап өтті. Төл нышандарымыз төрге озған салтанатты шарада рухтан дер шырқалып, бірқатар азамат марапатталды. Мемлекеттік рәміздерді ұлықтаған жалағаштықтар автокөлікпен кенттің басты көшелерін аралап өтті. Дүбірлі көшке ауданның үздік оқушылары қосылып, көк туымызды көкке көтерді. Биыл ел егемендігінің символына айналған мемлекеттік рәміздердің бекігеніне 31 жыл. Осына уақыт көшінде байрағымыз тек биікте желбіреп, әнұранымыз көкте асқақтады. 31 жыл тарих өлшемімен алған кезде азғантай уақыт болғанымен егемен елдің қалыптасуында үлкен соны серпілістерді жасаған сіздер жақсы білесіздер. Егемен елдің тәуелсіз мемлекеттің ең басты осы символы бұл мемлекеттік рәміздер. Яғни елтаңба, ту және мемлекеттік гимн. Қадірлі жерлестер, баршаңызды мемлекеттік рәміздер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Көк тудың астында әрқашан жеңісті де жемісті тарихи күндеріміз, сәттеріміз, бақытты кезеңдеріміз көп болсын. Отанға құрмет ең алдымен тәуелсіз еліміздің мемлекеттік рәміздерін қастерлеуден басталады. Ол әр азаматтың бойында елге деген сүйіспеншілік пен мақтаныш сезімін қалыптастырады. Салтанатты шарада осынау үдеден шығып, ауданның өсіп өркендеуіне үлес қосқан бірқатар азамат марапат төрінен көрінді. Өн бойымнан серпіл бүгін қайғымың, қазақ елім жеркендігім байлығым, қаншама жыл армандаған бабалар тәуелсіздік еркіндігім айбыным. 4 маусым Қазақстан Республикасы рәміздер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Қазақ елі, Қазақ хандығы қалай құрылғаннан бастап қаншама ата бабамыз осы күнге жету үшін білектің күшімен, найзаның ұшымен осы жерімізді сақтап қалды. Мінекей соның нәтижесі, еңбектің нәтижесі осындай егеменді ел болып, әрбір спорттық додаларда еліміздің көк туы желбіреген кезде жанымызды мақтанышқа кернеп тұрады. Елімізде тыныштық болсын, көк байрағымыз әрқашан желбірей берсін деген келеді. Тәуелсіздіктің тұмары болған төл рәміздерде ұлттың бүтін бір болмысы жатыр. Сондықтан оны қастерлеп қадір тұту барша қазақстандықтың басты парызы. Қозгөрпеш Жасыраулы, Ғалымжан Қожақов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан.